Ал қадірменді көрермендер, біз тікелей эфирімізді әрмен қарай жалғастырудамыз. Әрине сағат тілі 12-ге жақындады. Мен жалғыз емеспін, студияға келіп жеткен қонағымыз бар. Әрине бұл тақырып өте өзекті және ең қызықты тақырыптың бірі. Бүгін эфирде Алашорда арысы ұлт ұстазы Мыржақ Абдуатовтың 140 жылдық мерейтойына арнаған дүбірі думанның ең жарқын сәттеріне арқау етеді. Ұлт руханияттың ұлықтаған айтыс қазақ күресінің тартысты бәсекесі. О даваны дүбірге бөлеген жорық. Барлығы да осы мерекенің мәнін тереңдетті. Ендеше еліміздегі айшықтаған тағымды тойының көріністерін бірге шоу жасап көрейік. Осы туралы бізге сұхбаттың барлығын жауап беретін студиямыздың қонағы облыстық көркем өнерпаздардың халық шығармашылығы мен кино бейнеқор орталығының басшысы Дамир Қалқаев. Дамир мырза, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Енді мінекей үлкен тойды атқарып елге оралдық. Мыржақ Абдуатұлының 140 жылдығына арналған үлкен шаралар Торғайдың төрінде өтті. Бұған дайындық былтыр басталған бізде. Былтырғы айда осы облыс мәдениет басқармасының басшысы Бүркітбайұлы Атамұратов бізді жинап, қандай іс-шара деген беттерде біз өзіміз осы мәдениет саласының өзіміздің де үлесімізді қосайық деп іс-шараларды ұсындық. Одан басқа біздің аудан қалалар да осы бағытта, осы тақырыпта көптеген шара өткізді. Әрине Жангелді ауданының Торғайдағы біздің әріптестеріміз де көптеген шаралар атқарды. Енді тойдың өзіне келетін болсақ, дайындыққа енді негізінде көп сатқарған Жангелді ауданының әкімшілігі, мәдениет бөлімі қызметкерлері және өз әріптестеріміз, мәдениет үйінің қызметкерлері, ауылдық округтер деген көп көмектерін берді. Енді осы той болады деген беттерде облыс басшылығының ұсынысы бойынша аудан қалалар да өздерінің үлестерін қосты. Де тойдың бір жағында 70 киіз үй құрылып, біздің әр аудан, әр қала өздерінің концертті бағдарламаларын ұсынып, келген қонақтарға өнерлерін көрсетіп, қонақжайлығын көрсетіп, әр келген қонақты өздері бөліп алып, сөйтіп үлкен бір іс-шараға өздерінің лептерін тигізді. Айтып кету керек оны. Ал енді тойдың өзіне келетін болсақ, енді біздің енді мәдениет саласына келетін болсақ, менің өзім атқарған іс-шарам бұл бізде үлкен республикалық ұлт руханияттың шам-шырақ атты айтыс болды. Бұл айтыстың болатысынан бастап біз осы айтысты жүгіріп жүрген, басқарып жүрген Аманжол Жолатаев бауырымызбен хабарласып, қазір алқасы кім болады деп сөйтіп кім Жүрсін ағамыздың тамырын басып, сол кісілер шақырылды. Осы айтыстың төрағасы Жүрсін аға Ерман өзі басқарды. Олардың құрамында өзіміздің халық ақыны, біздің анамыз, ақтанышымыз, Әсия апамыз болды Беркенова. Сөйтіп қазір алқасы мақтеп өтті. Енді ақындарды менің сол республика деңгейінде іріктеп таңдап, бізге ұсынған ақындар келіп, осы әркім өзіне елдің намысын қорғап, Мыржақ Абдуатовтың тақырыбын ашып, үлкен айтысты өшеде жаңғыртып бізге көрсетті. Қостанайдың намысын Тоба Өтепбай мен Батырлан Сағынтаев қорғады. Бұл біздің екі жігітіміз де өзі шапқан шауып өнерлерін ортаға салды. Жаман болған жоқ деп ойлаймыз. Халықтың көңіліне шығып жатыр, аталып өтіліп жатыр деген сияқты. Сөйтіп енді сол бұл енді айтыстың ең басшысы біздің айтысымыздың желеп бізге қолдау білдірген бағыттағы бұл Аманат партиясы болды. Аманат партиясы алдын ала келіп бізге қоян қолтық бірге жұмыс істеп сол жерде қалай өткіземіз, қалай болады деген сияқты ұйымдастыру жағында жұмыстар көп қой енді. Соның бәріне атсалысып өте көп көмегін берді, айтып кетуіміз керек. Содан кейін енді біздің айтысымызды осы жердегі ақ тілегімен ел ағалар ашып келді. Мысалы енді бірінші болып сол енді жерде Ерлан Қосжанов мінекей сол кісі келіп, айтыстың басын шымылдығын ашып берді. Аманат партиясының төрағасы, одан кейін біздің облыс басшылары болды, көптеген қонақтар болды, құрметті қонақтар болды. Енді ауылдың тұрғындары, үлкен ақсақалдары, әжелері болды. Осы университет қауым болды. Мына орталық топ жарған стадион лық толы болды деп айтуға болады мекен. Енді айтыс сол көпке дейін созылып, сол қараңғы түскен беттерде жүлдегерлерді біле бастадық. Өте қатты талас болды. Екінші айналымға мықтылар шықты. Сол айтыстың қорытындысы бойынша енді бас жүлдені қызылордалық мінекей біздің Мұхтар Ниязов деген ақын алып кетті. Бас жүлдені алды. Енді бұл жерде бас жүлдені облыс әкімі орынбасары Бақытжан Нарымбетов марапаттады. Облыс әкімі атынан үлкен бір автокөлік ие болды, Жетеуір деген мекен. Ал енді бірінші орынға арнайы сыйлықты жергілікті азамат Қазақстан Республикасы Мәжіліс депутаты Берік Бесенғалиев ағамыз өзі жеке жанұясына автокөлік етіп, ол бірінші орынға кімге Бекарысқа Шойбековке автокөлік берді. Арқарты орындарға келетін болсақ, екінші орында Мейірбек Сұлтанхан мен Әсем Ереже қыз алды. Оларға 2 миллион теңгеден сыйлық болды. Үшінші орынды Асланбек Шұғатаев пен
Нұрлан Есенқұлов мінекей әрқайсысы 1 миллион осындай арнайы сыйлыққа ие болды, жүлделі сыйлыққа. Қалған ақындар енді қатысқан үшін, өнерлері үшін 500 мыңнан осы сыйлық қалды. Мана айтып кеткен біздің 2 ақынымыз, солардың бірі Тобы Өтепбай, осы 77 жылған азаматтар өздері жылқатып, сол Тобы Өтепбайға ат мінгізді. Сөйтіп біздің ақындарды бір құрметтеп, қошеметтеп, айтысымызды тәмамдадық. Халықтың көңілінен шығып жатыр, халық тарқамай, осы түннің бір уағына дейін сол көріп, тамашалап отырды. Тақырыпты қызықты жерлерде болды, күліп тұр жатыр, қол соғып тұр жатыр, үлкен тақырыптарды да қозғады. Бірақ енді шектен шықпай, енді көңілден шықты деп ойлаймын енді. Бұның барлығын енді алдағы уақытта арнайы түсіріліп, бәрін дұрыстағаннан кейін теледидардан біздің көрермен халық көреді деп ойлаймыз. Сондай жоспарымыз бар, қазір соның бәрін дайындап жатырмыз. Енді айтыс аяқталғаннан кейін Тобыл Торғайдың тумалары, жергілікті өнерпаздар, сол Жангелді ауданының мәдениет саласын жүрген біздің қызметкерлеріміз, әріптестеріміз концерт бағдарламасы ұсынды. Бұл да халықтың көңілінен шықты. Өз ауылы сағынып келген қонақтары бар, жерлестер бар, жергілікті халық барлығы сол біразға дейін, түннің бір уағына дейін концерт көріп, Топжарған стадионында енді анау ай көтерілгенше сол ән халықтады. Бұл да халықтың өте көңілінен шықты. Екінші күні сол Мұражайдың музейдің алдында Мырза Ғабдолов пен Ахмет Байтұрсыновтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, зиялы қауым келіп, аудандардың өкілдері келіп, сондай бір іс-шара өтті. Өте жақсы бұл. Бұны сөйледегі басшы Гүлбәм Сәрсеки, біздің мәдениет басқармасының қызметкерлері, азаматтары жақсы ұйымдастырып, жақсы деңгейде өтті. Содан кейін біздің мәдениет үйінде екінші шарамыз болды. Бұл енді жыршы термеші, қазақ үшін шампалған жүрек майнат, республикалық жыр терме орындаушылар байқауы болды. Бұл жерде дайындық барысында бізде республикаға біраз жерге таратқанбыз. Бұл жерде Міржақып өлеңдерін әркім өзінің мақамына салып орындап, осындай бір байқау болды. Өзі дайындаған шығармалар болды. Сөйтіп енді қатысушылар Торғайдың төріне келіп, Қазылар алқасы біздің Алмасбек Алматов бастаған жырау, сол кісі бастаған біздің енді нелеріміз, Қазылар алқасы бұлардың да бір бағасын берді. Енді байқау жақсы болды деп ойлаймын. Енді соның қорытындысы бойынша Ұлда Нұртоған деген біздің өнерпазымыз 700 мыңға сыйлыққа бас жүлдеге ие болды. Бізді қуантатыны бірінші орында Федоров ауданы мәдениет үйінің қызметкері Арғынбек Бейбетхан деген бауырымыз бірінші орында жеңіп алды мінекей. 500 мың теңге сыйақы алды. Екінші орынға келетін болсақ, Жәкеш Фархат деген астаналық өнерпаз. Бұл жігіт кезінде Нұржан Аушабай атындағы республика байқауды Қостанайда бірінші байқау жеңіп алғанда. Бала бұл жерден екінші орын алды 400 мыңға. Үшінші орынға Қостанай қаласынан облыстық филармонияның әншісі, өнерпазы Гүлбағым Қайыржанова ие болды мінекей. Және Байдос Қожағасиев біздің Меңдіқара ауданындағы мәдениет үйінің көркемдік жетекшісі. Бұл екі балада 300 мыңнан сыйлық алды. Қалған қатысушылар 100 мыңнан сыйлық алып, осындай мінекей бәрі де табысты болып, жақсы болып, көңіл күймен тарқадық. Бұл жерде аудан басшылары рәқтілігін айтып, сый-сияпаттарын жасады, құрметтерін көрсетті. Бұл осындай іс-шара осымен аяқталды. Сол күні сағат 12-ден бастап кешкі 5:30-ға дейін біздің ауданның өнерпаздары Федоров ауданы, Рудный қаласы, Арқалық қаласы бұлар концерт бағдарламасы ұсынды қонақтарға, сол жергілікті тұрғындарға деген сияқты. Неге бұл аудандарды таңдап алдық? Бұл үш ұжымда Рудный қаласы былтырғы өнерімсаң байқаудың гран-при иегері, Арқалық қаласы былтырда жүлдегер болды, Федоров ауданының аудандары арасында бірінші орын алған екен. Яғни мықты өнер ұжымдары осы жерде өз өнерлерін ортаға салып, жеке концерттерін берді. Халықтың көңіліне шығып жатыр, 1,5 сағаттық концерт. Енді бұның арасында бізде басқа аудандарда осы шараға атсалысты. Мысалы, айтыстың басында біздің Федоров ауданының өнерпаздары айтысты ашса, биіменен Арқалық қаласы мен Жангелді ауданының бишілері ашқан болатын екен. Ал енді неге келген бетте, жыр термеге келген бетте, Қазылар алқасы ақылдасып жатқан бетте Денисов ауданының түйім ойнақ дейміз ғой мінекей. Сол жердің өнерпаздары, Тайжан бастаған азаматтар, өнерпаздар өнерлерін көрсетіп, олар да халықтың бір көңілін көтеріп тастады. Оны айтып кеткеніміз дұрыс. Сосын әр күйгі үйде де әр ауданның өнерпаздары концерт бағдарламасы ұсынып, былай айтқан бетте сол 19 кешке басталған шара сол 21 күн түнінің бір уағында музыка басылды ғой. Енді үлкен осы шараның нүктесін қойған біздің енді Қазақстан өнер жұлдыздарының концерті бағдарламасы болды. Оның басында халық жиналып жатқанда Қостанай ауданының Алтын мәдениет үйінің шабыт вокалдық тобы өздерінің әндерімен халықты бір жылжытып жинап алып,
көңілдерін көтерді. Ары қарата енді сол концерт бағдарлама біздің жұлдыздардың концерт бағдарламасымен жалғасты. Бірінші болып Ғаділбек Жанай бастады. Көптеген Торғай жеріне, Қостанай жеріне келе қоймаған келіп, осылай байқаметті. Бұл жұлдыздар таңдаған бітті біз жас шамасына қарадық. Енді орта буын бар, жастар бар деген сияқты, үлкен буын бар деген сияқты. Сосын енді Міржақып Дулаттың беттен байқаметті кішкене бір патриоттық не керек болды да, репертуар әндері оны да қарады. Сол Ғаділбек халықтың көңілін сахнаға қарады, бір жинап алды. Ары қарата жастардың көңілін Илхан Ихсан жастардың күн барды. Ары қарата құлпырып сахнаға Маржан Арапбаева шықты. Өйді бәрімен жайнап кетті. Маржан Арапбаева не кіріп кетті, халықтың ортасына кіріп кетті. Содан кейін төқы төрін ту тіккенде қылып, өнердің туын тіккенде қылып, сахнаның төрінен Төреғали шықты да. Ол да халықты баулап, халық көпке дейін жібермей деген сияқты. Сөйтіп, үлкен концерттік бағдарламамен осы үлкен шарада аяқталдық. Бұл үкіметті ойлаймын, осы мәдениет басқармасы алдына қойған өзінің мақсаттарын орындады деп ойлаймын. Бұдан басқа музей саласында қызметкерлер көп жұмыс атқарды. Мынау конференция болған бітті біздің осы облыстық кітапхананың қызметкерлері де өзінің көрмесін ұсынды, айтып өте керек. Сосын Бидаяқ ауылында да іс-шара болды. Оған да біз мәдениет саласының қызметкерлері барып іс-шаралар атқарып берді. Сосын жерде біздің енді Ұлы Дала жорығы ол да іс-шара болды. Жерге де біздің мәдениет саласының қызметкерлері енді өздерінің көмегін берді. Яғни қандай да бір іс-шара болмасын сол Торғай жерінде біздің мәдениет саласындағы әріптестеріміз, қызметкерлер, басшылар өздерінің қол ұшын тигізіп, осы шараның жоғары деңгейінде өтуіне атсалысты деп айтып кетуге болады, ауыл толтырып. Енді жергілікті халықтың бұл жердегі ниеті масқара болды. Бұлай қымбетті қонақ үй деген Жангелді ауданында аздау деген сияқты, халықтың саны қаптап жатыр, келіп жатыр, қатысушылардың өзі қаншама деген сияқты. Мына біздің осы 300 шараның өзіне 60-ға жақын қатысушы болды. Қазылар алқасы қатысушылар, ақындар бар, жыршылар бар деген сияқты, термешілер бар деген сияқты. Соны біздің жергілікті халық үйдегі бөліп алып, жағдайын істеп деген сияқты. Аудан әкімшілігі өзінің қонақ жайлы көрсетті. Біздің анау мысалы жыршыларды, термешілерді Меңдіқара ауданы өздері қонақ қылып қонағасын берсе, ақындарымызды Қазылар алқасының жерде Федоров ауданының жарық көрмекке өздері қонағасы беріп деген сияқты сондай бір қонақ жайлы көрсетті. Одан кейін аудан әкімі өзі бір қонағасын берді. Барлық осы қатысушыларды жинап, құрметті қонақтар жинап, осындай келген қатысушылардың, құрметті қонақтардың, ұйымдастырушылардың көңілін бәрін тауып жүрген бұл енді осы аудан халқы, аудан басшылығы, сол аудандағы біздің мәдениет қызметкерлері сол осы эфирді пайдаланып, бүкіл біріншіден әріптестеріме, өзіме жақын аудан басшылығына, сол халыққа, тұрғындарға бәріне рахмет айтқым келді. Ауылдардан келіп осы көрермен болып, көтеріп, қолпаштап, қолғабыс беріп істеп жатқан мінекей ауылдық округтардың мысалы әкімдері, мектеп ұжымдары, білім саласындағы осы бүкіл Торғай еліне, Жангелді ауданының тұрғындарына, басшыларына, әріптестеріме алғысын айтқымыз келді. Осындай тойлар, торқалы тойлар біздің бұл Торғай жерінде бола берсін дейміз. Дамир мырза, мінеки қандай тыңдай берсем, сұрақ қоймай, қандай қызықты, қысқаша әдемі айтып бердіңіз. Негізен өзімде негізен баруға тырыстым, бірақ өкінішке енді жұмыстар болып қалды, бірақ әлеуметтік желіде болған барлық шараларды мұқият түрде барын қарап шықтым. Тіпті Маржан Арапбаеваның Қостанайдағы Торғай жерін өте әдемілеп историясын салып қойыпты. Төреғали салып қойыпты. Келу кезіндегі қарсы алған сәттерін шашуармен, ұлттық киімдегі домбырамен, одан кейін әрине біздің қазақ дастарханымыздағы етімізбен барлығын әдемілеп, күштілеп салып қойған негізі. Осы сәттен қарасақ та шынымен де қарсы алу жағынан, қонақ жағынан барлығы ерекше өткен сияқты. Ерекше бұл Торғайдың халқының осындай қонақ жайлығын керемет енді қашанда болсын, бұл енді басқа шарада көрерміз, бұл жолы да көрдік. Енді қолғабыспен басқа ұжымдарға да алғыс айтамыз. Енді Аманат партиясы облыс басшылығы да жерде көптеген нелерді, сұрақтарды облыс басшылығы шешіп берді. Мысалы енді келіп кетуі бар, логистика деген сияқты, тұратын жері бар деген сияқты. Сосын енді құрметті қонақтар шақырып біреу қалып қоймаса, ренжімесін деген бәріне көңіліне шығу керек қой, той болғасын, біреу қалып қоймау керек деген сияқты. Мұндай той күнде бола бермейді деген сияқты. Сол себепті енді тағы үлкен шара өздерің көрдіңдер, облыс әкімшілігінің алдында, орталық алаңда, Міржақып Дулаттың ескерткіші деген сияқты. Оған да біздің мәдениет басқармасының, мәдениет қызметкерлерінің несімен қолғабыс өте көп, қала әкімдігі бар, барлығы мекенді. Мынау енді көпті күрсі көл деген сияқты бұл жерде бәрі жұмылып бірігіп
осы бәрі іс-шараларды өткізіп бердік. Біріншіден сағат таңғы 8:30-да осы жерде ескіп кеткен ашылумен басталды ғой іс-шара. Соған тарқап түннің бір уағында 21 күні аяқталып отыр. 2 күнде сүркірет тойлап тастадық. Бәрі жақсы болды деп ойлаймын. Таңертең кешке дейін музыканы біткеннен кейін дейсіз. Енді Дамир мырза осы айтылған сөздерді біз бейнебаяннан көріп қалсақ қалай жақсы болады, иә? Бір өзіміздің көрермендер шоу ретінде көрсетіп жіберейік. Ал енді қадірменді көрермендер, келесі кезекте бізден Міржақып Дулатовтың 140 жылдығына орай шара қалай өткізілген екен, сол туралы біз әсем бейнебаяннан көретін боламыз. Назарларыңызда бейнебаян. Қандай тамаша, иә, өз көзіңізбен міне естіп көргенмен көргенде де өте ерекше екен, өте жақсы бір серпінмен. Не айтып жатқанда, яғни күннің батуымен, күннің бастауымен батуына дейін қызыққа толы сәттер, марапаттау кезеңі кешкі уақыттарда, соның ең қызығы көліктерді марапаттау, иә. Негізінен Дамир мырза өте қуаныштымыз осындай біздің бір тойымыз болғанына және өте сәттімен аяқталғаны, және де негізінен ең қызығы маған ұнағаны жаңағы сайысқа қатысқан қатысушыларды көліктеріне жаңағы не арқылы анықтадыңыздар? Көлікті бір қатысушыларды жүрегі арқылы ма? Қатысушылар? Бұл қазылар алқасының шешімімен ғой? Шешім бойынша, иә, жалпы. Қазылар алқасының шешім бойынша, ең соңында финалға шықты мәке, 2 жұп мәке. Соның қорытындысы бойынша бас жүлдені Мұхтар Ниязов алса, бірінші орынды Бекар Шойбеков алды. 2 машинаға ие болды. Бірінші машина біздің облыс әкімшіліктің белгілеген машинасы, екінші машинадан Берік Бейсенғалиев деген мәке біздің ағамыз меценат. Түсінікті, өткен түсіндім, енді рахмет сізге. Ақжоп, енді осы шарадан не түйінде алуға болады, Дамир мырза, өзіңіз үшін, осындай тұрғындар үшін десек те бар. Енді айтайын дегенім, қандай да іс-шара болмасын, бірлігіп істесек, ақылдасып істесек, алдын ала алып отырсақ, қандай да іс-шара болмаса атқаруға болады. Бұның берері көп өте. Торғай жеріне, Қостанай жеріне деген сияқты. Осы жерде біз көрсеттік, өз ұйымшылығымызды көрсеттік, біліктілігімізді көрсеттік, бірлігімізді көрсеттік, өнерпаздарымызды көрсеттік. Сосын спортшыларымыз шеберлігін көрсеттік деген сияқты. Кеше күресіп жеңіп жатыр мәке. Автокөліктің біреуі біздің Торғай жерінде қалды, Алмас деген бауырымыз алып қалды мәке. Одан кейін шабандоздар шығып жатыр. Ол жерде біздің де осындай қазақтың өнерін дәріптеп жүрген азаматтардың бар екенін көрсеттік. Барлығымызды көрсеттік мәке. Осы жерде көруге болады мәке. Тобыл Торғай жерінде таланттар бар екенін. Ер азаматтар бар екен, алып шығатын, осында ұйымдар бар екен, ұйымшылық екен көрсеттік. Осының барлығын кеше Аманат партиясы келген қонақтар бәрі атап өтіп кетіп жатыр. Әліңгі дейін екен біздің телефонымызда, немізде хаттар келіп жатыр, рахмет айтқандар сұрап жатқандар, ананың фотосын бер, мынаның видеосын бер деген сияқты. Сол
Мына ең соңғы видеоны өзіңе жібердім де көрсетіп жүрсің бе. Мінеке, иә, тамаша. Осы тұста бізде Дамир мырза жазған көрерменде бар екен, торғайдың өзінде болдым, өте тамаша өтті дейді. Құрметті көрерменнің ішінде. Сол сияқты рахмет. Иә, мінеке, негізі өте тамаша өткен. Енді кезекте алдағы уақытта қандай істерде тағы да шаралар ұйымдастырылады екен, сол туралы көрермендерге бөлісіп кетсеңіз. Сол келген дүйсенбі күні қалаға келдік қой, сейсенбі күні таңертең осы жерде Саят Дәулетов мәдениет басқармасының басшысының орынбасары екеуміз таңертең 8:30-да бірінші амандасқаннан кейін ойымыз не болды? Алда Серікбай Оспанов деген біздің ағамыздың шығармашылық кеші, соны қазір дайындап жатырмыз. Амандық болса, бәрі жақсы болса, жоспарланып қарастырылып жатыр. Бірінші қазан күні Айқостанайда болады, сағат 16:00-де. Соған бүкіл осы кісінің шығармашылығын сыйлайтын, ол кісінің енді көптеген енді өлеңдерін әндер жазылған, Сағындым Алматы Музарттың орындауында тағы басқа әндер бар. Соның көргілеріңіз, естігілеріңіз, тыңдауларыңыз келсе, келіңіздер. Бірінші қазан күні Айқостанайға сағат 16:00-ге дейміз. Одан кейін енді көптеген іс-шаралар жоспарланды. Республика күні деген сияқты Астана қаласына ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі бар, оған барып келеміз. Тағы да басқа деген сияқты біздің театр фестивальдері басталайын деп жатыр. Филармония кеші маусымы ашылуы болды. Мәдениет саласында көптеген іс-шаралар бар. Осылардың бәріне қостанайлықтар атсалысты, бірге болып, бірге көрейік, бірге көрермен болыңыздар, қолғабыс беріңдер. Осындай өнеріміз өргөсе берсін дейміз. Осындай біздің Қостанай жерінде жақсы шаралар бола берсін деген бармыз. Бұл жағынан енді мәдениет басқармасы, мәдениет ұжымдары қашанда жоспарлап, атсалысып, жоғарғы деңгейде өткізетініне мен сенімдімін. Және Дамир мырза, сізге де осы тұста алғысымыз да шексіз. Өзіңізді айтуды ұмытпайық, сіздерді айтып жүрейін. Сізге де көптен көп рахмет, осында атсалысып, жауапкершілікпен осындай үлкен шараны үлкен бір масштабты түрде өткізіп, сонда мәнді, сәнді және де мағыналы түрде ұйымдастырған шаралардың бірі осы болды. Енді алдағы уақыттарда шараларыңызға тек қана айтарымыз, осындай көркейе берсін айтамыз. Жетістіктеріңіз әрқашанда биіктей берсін айтамыз. Әрқашанда осындай қол қоштап көмектесетін біздің жұлдыздарымызды көбейе берсін, біздің өзіміздің Қостанайдың төрімізде дегендей. Және Дамир мырза айтарда тағы да айтылмаған сөздер бар ма осы? Әдендеген менде осы неке қоңыр күз келді, алтын күз келді деп жатырмыз. Бізде шығармашылық маусым басталды дейміз. Мектептердегі сабақ басталған сияқты бізде де шығармашылық маусым дейді ғой мінекей. Осы шығармашылық маусым біздің әріптестермен сәтті болсын дейміз. Көптеген шығармашылық табыстар тілейміз. Жобаларыңыз іске ассын дейміз. Ертең осы шығармашылықтың қорытындысы бойынша мәдениет қызметкерлігінде үлкен жақсы нәтижемен аяқтайды деген осындай сенім мен сіздерге тілек білдіремін. Жақсы күндеріңіз көп болсын. Рахмет сізге, Дамир мырза, көптен көп рахмет. Ұжымдарыңызға да көптен көп алғысымыз айтамыз. Дәл осы жыл енді мерекелі жыл болсын. Тосын сыйларым, көптен өзгерістерді сіздерден күтетін боламыз. Студияға келіп тұрыңыз, Дамир мырза. Енді құрметті көрермендер, осымен біз өз сұхбатымызды да аяқтайтын боламыз. Мыржақ Абдуатовтың 140 жылдығына арналған бұл рухани мәдени шара тек мерейтой емес, еліміздің рухымызды жаңғыртқан үлкен тағылымды бас қосуда болған еді. Енді бізбен бірге болған көрермендерге көптен көп рахмет. Осымен сұхбатымыз аяқтады. Бізде енді шағын ғана жарнама.